Сәлем, тағдырлар арнасының тыңдармандары. Менің каналыма қош келдіңіздер. Маған тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Осы қызымды көзіме көрсетпе дегенмін саған. Күні бойы жұмыстан шаршап келсең, үйде үйкеңді тоздыратын көрініс. Жоғалтшы, менен аулақ алып кет, деді. Жұмыстан келген күйеуі әйеліне бақара кетті. Көздері жәудіреп, қорқып тұрған 5 жасар қыз әкесінен ұрысынан сескеніп, анасының арқасына жасырынды. Бұл да қызың емес пе? Жазығы не? Алла қаласа ол перзентімізде болып қалар. Өшір үніңді. 5 қыз туу ғана келді қолынан. Тілің болса 2 қарыс. Bir ұл туып бергін де, содан соң насихат айт. Әйел үндемей қоя салды. Қызын үлкен әпкелерінің жанына жіберіп, күйеуіне дастархан әзірледі. Түннің жарымында күйеуі шөлдеп, су ішуге тұрды. Сол кезде қыздарымның бөлмесінен жарық сөнбегенін байқап, бөлмеге қарай жүрді. Жақындағаны сол бөлменің ішінен жылаған дауысты естіді де, есікті ашпастан кілт тоқтады. Бөлмеден кенже қызының жылап сөйлеген дауысы анық естіліп тұр екен. Әкесі зер салып тыңдай бастады. Құдайым, неге мен ол етіп жаратпадың? Неге мені әкемнің күндегі жанжалына, анамның көз жасына себепші қылып қойдың? Құдайым, мейлі әкем мені жақсы көрмесін, бірақ мен оны жақсы көре беремін. Мейлі мені ұрыссын, тек анамды жылатпасыншы. Жалғыз мен оларды қинап қойыппын. Мені өзіңе шақырып алшы, Құдайым. Сенен жалынып сұраймын, Құдайым. Әкесі естігендерінен ақыл есінен адасардай күйге енді. Соңғы 5 жылдық өмірі көз алдынан тізіліп өте бастады. Шынымен бұл қыз мен қажет етпеген қыз ба? Осындай мейірімді, саналы қыз менің ұрпағым болғаны ма? Сонда мен нағыз көрсоқыр екенмін ғой, нағыз көр кеуде болыппын, деді іштей жылап. Жанына алқымына келгендей өрекпіп бөлмеге кіріп келді. Әкесін көрген қыз қорқып, жылдан барып орнына жатпақшы болды. Әкесі қолынан ұстап, қорқудан жаутаңдап тұрған көздеріне қарай отырып, жүзін жуған жасымен сүркіледі. Тас жүрек әкеңді кешір, қызым, деді ызалы дауыспен. Қызы лезде әкесінің мойнынан тарс қылып құшақтап алды. Ал күлімсіреген еріндері рахмет саған, Құдайым, деп сыбдырлады. Ұл болсын, қыз болсын, Алла тағала қайырлы перзенттерден нәсіп етсін баршаңызға.